Баяғы атаңызға айналған Opel Vectra'лар базарда саусақпен санарлық. Базарды қайтейін, көшенің өзінде аз. Қанша деп жатсыз бағасын? 1,3. Механика ғой, иә? Аха. Жағдай жақсы екен. Шіріктері аз екен кузовында. Күштеген машинаның саудасын берсін. Немесе 1 миллионның төңірегіне мынандай неміс Volkswagen Venta автомобилін алуға болады. 2 куб 92 жылғы, жыл ескірек әрине. Бағасы 1 миллион 200 мың теңге дейді. Саудалассаң тағы түсу керек қожайыны. Бірақ салонның жағдайы, жалпы состояниесі жаман емес. Міне, 500 мыңның машиналарына жайлап жақындап келе жатырмыз. Audi 190 жылғы. Келсеңізші, қожайыны сіз ба? Мен ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Жағдайы қалай машинаның? Жағдай ляля ғой. Ляля ма? Мотор жаңадан жиналған. Ходовка. Зың дедіңіз ба? Бағасын 800 мың деп тұрсыз. Тағы түсетін шығарсыз біздің оқырмандарға. Түсіреміз ғой, иә. Нақты ақшаға қаншаға бересіз? 700-ге беріп жіберемін. 700? Одан түспейсіз ба? Біз 500 мыңға машина іздеп жатырық. А, 500-ге келмейді бұл. Келмей ма 500-ге? Иә, жоқ, жоқ. 500-ге, өйткені полный жасалған. 550 қылсақ ше? 600. 600 болып қалады. 600-ге болады, иә? Кән, отырып көрейік. Мата салон. Енді салонда жұмыстар бар. Бірақ жүргенге кедергі қылмайды ғой бұл. Оталдырып көрейік, дыбысын естейік. Моторын жақындағанда жинап шыққам деді. Әне. Иә, әдемі сылдап, сыңсып жұмыс істеп тұр ғой. Бур жоқ екен, брат. Четко теуіп тастауға болады бага.